Сол секілді міндетсіну деген міндетсінбе. Сосын тәстәксир деген сөзді қосады. Яғни көп істеп жатырмын ғой деп. Ешқашан мен істей берем ба деген сөзді айтпаңыздар. Мен ғана істей беремін ба деген сөзді ешқашан айтпаңыз. Балаларға да айтатынымыз, ата-анаңыздың аузына тек үйде 4 бала болып сіздің атыңыз ғана түсе берсе, ол Алланың сізді тәрбиелеп отқаны. Неге мен деген сөзді ешқашан айтпа. Міндетсінбе, көп істеп жатырмын деп. Сондай-ақ біреуге жақсылық жасаған кезіңде, оның артынан осы дүниеде маған жақсылықтар келсін деп істеме дейді. Көрдіңіз ба? Жақсылықтар келсін деп істеме. Неге? Өйткені Алла үшін істеп жатқан жоқпыз біз. Мен мысалы бұл кісіге жақсылық жасап, сосын бір күні бұл кісіден жақсылық көрмей қалсам, жасамай қойсам егер, істемей қойсам, мен сол күнге дейін жасаған жақсылығының бәрін жақсы сөз есту үшін ғана жасағам, Алла үшін емес. Алла қабыл алмайды ондай амалдарды. Ол таза амал емес ол. Ол ең құрметті үшін жасалған амал емес ол. Ол нәпсің үшін жасалған амал. Міне сондықтан осындай пәс нәрсеге қарай түсіп кетуіміз мүмкін мінезді. Уәлә тәмнун тәстәксир, ей пайғамбар, міндетсінбе, көп істеп жатырмын деп. Осы дүниеде бір көп жақсылық тілеп, не бұл сенде болмау керек. Шаман келсе егер, мысалы, тегін істейтін адамға айналу керекпіз ғой біз. Егер сіздің біреуіңіз Жапониядан оқып кеп, белгілі бір халық емдей алмай жүрген бір аурудың түрін емдей алатын болсаңыз, біліңіз, тегін істеуге ұмтылыңыз да соны. Тек қана жаңағы дәрілерін, операцияға керек нәрселерін алып. Мен оқып келдім деп өзіңді жаңағы қанша жыл оқыдым, қанша ақша салдым деген әңгімелер, бұл пайғамбар мен үмбетінің мінезі емес. Егер бұны істей алмасақ, біз адамдарға жалпы жақсылық әкеле алмаймыз бұл жердің бетінде. Бұл жақсылықты жеткізе алмаймыз да біз адамдарға. Біз жеткізе алмаймыз, Алланың тәрбиесін көре алмайды бізден. Бізден тек қана өзі секілді бір адамды көреді, болды.